Мерекелік шараға шақырылғандардың бірі Сембай Абуов. Ақтөбенің селмаш зауытында еңбек жолын бастап, кәсіпорынды дамытуда қолтаңбасы қалды. Қарапайым металл жонушыдан ұжымдағы партия қызметінің басшысына дейін көтерілді. Қазір зейнеткерлік жасқа жетсе де қол қусырып отырған жоқ. Елдің ертеңі жастар тәрбиелеуде белсене қызмет атқаруда. Қаланың ардагерлері қол қусырып отырған жоқ. Жастар тәрбиесіне, соның ішінде мына орамал тартқандармен күресуге, соның ішінде мына екпе жөнінде бірнеше үйге барып үгіт насихат жұмыстарын жүргізіп жатыр. Біз елбасының саясатын қолдаймыз. Бойында қуаты бар біздің ардагерлер әр уақытта күндемей түндемей жастар тәрбиесіне өздерін мойын бұрады. Наурыз мейрамы қарсаңында мемлекеттік және партиялық қызметтің ардагерлеріне құрмет көрсету дәстүрге айналған шара. Бүгінгі сіздерге айтылып жатқан жылы тілектердің, жылы лебіздердің барлығын облыс басшысы Бердібек Машбекұлының жылы тілегі деп қабыл алыңыздар. Наурыз әрқайсыңыздың әулетіңізге, отбасыларыңызға береке бірлік алып келсін. Дендеріңіз сау болсын. Ешқашан ауырмай, бұрында да елге қызмет жасасаң, қазірде де әулетке, қоғамға қызметтеріңіз арта берсін деген тілек айтып жатыр. Қонақтарға мерекелік сыйлықтар тарту етілді. Қазақстан халқы ассамблеясының өнерпаздары ән күйлерін арнады. Өз кезегінде ардагерлерді келе жатқан ұлыстың ұлы күніне орай тілектерін жеткізді. Әнуарбек Мырзатайұлы, Самат Қалекенов, Ақтөбе телеарнасы.